Армысыз азаттык көрөмөнү, биз бүгүн Казакстандагы саясий акыбал, кийинки өзгөрүштөр тууралуу аз кем сухбат курабыз. Студия конагы Орталык Азияны зерттеуче, Улуубританиядагы Глазго университетинин профессору Лука Анчески. Доктор Анчески, welcome to Radio Liberty again. Анчески мырза, азаттыкка кош келдиңиз. Сухбатка келишкениңизге рахмет. Thank you very much. Көп рахмет. In your previous comments on developments in Kazakhstan, Kazakhstan'дагы окуялар тууралуу буган дейинги пикириңизде Токаев кезинде элдин жазалаушу жана авторитар сипаты улгайып барат деген эдиңиз. Элде сол өзгөрүштөрдү байкайсыз ба? Онун кандай алгышарттары бар? The preconditions for that. I think that my assessment in 2020 2019-20 жылдардагы айткан болжамым шындыкка айналат деп ойлоймун. Кем дегенде азыркы жагдай боюнча солай. Себеби биз одан берги 4-нчи жылды өткөрүп жатырбыз. Ягъни Токаев президенттигинин 4-нчи жылындабыз. Канды каңтар окуясынан бери 18 ай өттү. Референдум, парламент, президент сайлоо өттү. Биз Казакстандагы башкаруу жүйөсүнүн жаңа Казакстан деп атауга ылайык накты бир илгерлөөдү көргөн жокпуз. Жаңа Казакстан курулду деп ойломаймын. Эгер муну солай атасак, бул жаңа Казакстан либерализация жүзөгө аспаган, буган дейин болгон саясий жүйөгө өтө катты уксап тур. Сайлауларда Токаев менен анын бийлигин колдойтун партиялар эч кандай кедерги көрмөдү. Конституция Токаевдин бийлигин 2029 жылдын карашасына дейин созуу үчүн өзгөрдү. Бул болуп жаткан жайттардын институционалдык жагы. Ал практикалык тургуда карасак, башкаруу үстүндө де солай. Медианын либерализациясын көрө алмай отурмуз. Казакстанда пикир алуандыгы калыптасып жаткан жок. Азаматтык коомдун кандай да бир динамика, трансформация байкалмайт. Демек, бул жаңа Казакстандын сол баягы эски Казакстандан эч айырмасы жок деген сөз. Which means again that this new Kazakhstan looks very much like the old Kazakhstan. In his recent address to the nation, President Tokayev didn't mention. Президент Токаев жакында халыкка жолдоосунда каңтар окуясын тилге тиек этпеди. Ал каңтарда каза болгондордун исминин көбү ашылмай жабулуу күйүндө калды. Токаев менен анын командасы канды каңтар аясындагы халыктын көңүл күйүн өзгөртө ала ма? Around this bloody January. This is a very important issue. 2022 жылдын каңтарында каза тапкандар үчүн жоопкерчиликти алуу маңызды маселе. Биз каза тапкандардын атын билебиз, ал алардын өлүмүнө жооптулардын эсими беймалым. Әділдік салтанат құрмады. Қаңтарда түскен жарақат жазылған жоқ. Зорлық-зомбылыққа қатысы бар адамдарды жазаға тартпау үшін әділ сот өткізбеді. Шындық бүркемеленді. Әсіресе, формадағы адамдарға бұл жай Қазақстаннан жаңа Қазақстанға өтуге мүмкіндік берер еді. Мұндай дағдарыстардан дұрыс шығу арқылы халықтың санасында барлығы үшін мемлекет жауапты деген пікір қалдырар еді. Сол арқылы жалпы пікірді өзгертіп, халықпен өзара сенім мен ашықтыққа негізделген жаңа қарым-қатынас құруға болар еді. Бұл жүзеге аспады. 2022 жылғы қаңтар оқиғалары төңірегінде түсініксіз көмескі нәрсе өте көп. Осының барлығы ештеңе өзгермейді дегеннен хабар береді. I think that's how the signal, if you want, that things are not really changed. President Tokayev declared the creation new. Tokayev суу тапшылыгы маселесин чечүү жана элдин көлүк жана логистикалык әлеуетин пайдалануу максатында суу шаруашылыгы көлүк министрликтерин куратынын айтты. Курду да. Бул улуттук экономикага серпин бере ала ма? Can this help for the stimulation of national economy? When the Central Asian states change the structure or the ministries. Орталык Азия мемлекеттери әдетте үкімет құрылымын екі себеппен өзгертеді. Бірнеше жыл бұрын Түркменстан бірнеше министрлікті қосты, себебі ақша азайып қалған еді. Сол арқылы бірнеше адамды жұмыстан қысқартуға болады. Мемлекет Қазақстандағы сияқты министрліктерді бөлгенде не жаңасын құрғанда, я жаңа облыс ашқанда элитаның бір бөлігі болғысы келген адамдарға көбірек билік береді. Бұл элиталық басқарудағы жаттығу. Оны солай түсіндіререм. Ал су туралы айтар болсақ, су Қазақстан жеке дара басқара алатын нәрсе емес. Су аймақтық мәселе. Орталық Азиядағы өзендер түрлі шекарадан өтеді. Проблема шекара аралық шешімді қажет етеді. Суға қатысты саясатты су шаруашылығы министрлігін құрып шеше алмайсыз. Су, энергия және азық-түлік байланысы жүзеге асу үшін аймақтағы өзге мемлекеттермен бірге отырып, жоғары және төменгі ағыс аралығында басқарудың ыңғайлы, нақты шараларын жасап,
көлем мен квоталарды анықтау қажет. Сонда бұл Қазақстан не экономика үшін ғана емес, сол өзендердің бойында аймақ пен айналасындағы халық үшін жұмыс істейді. Does not just work for Kazakhstan, does not just work for the economy, it also work for the people who live in the River Rhine region and beyond. We see some appointees to the key government. Маңызды мемлекеттік лауазымдарға тағайындалғандардың арасынан Назарбаевтың айналасы мен байланысы барларды да көріп отырмыз. Президент бұрынғыдан еркін болған уақыт ішінде өзінің командасын құралды ма? Олардың тиімді жұмыс істеу мүмкіндігі бар ма? Any chance for them to work more effectively? One other thing which I was most Қаңтардан кейін мені бәрінен бұрын қызықтырған нәрсенің бірі 2019 және 2022 жылдар аралығында билікте болғандармен Назарбаев төңірегіндегі элита өкілдерінің тараптарға бөлінуі. Финляндиядағы бір әріптесіммен бірге осы бойынша зерттеу жобасында бастағанбыз. Біз сияқты зерттеушілер және журналистер бұдан нен аңғарамыз? Қаңтар элиталық басқарудың маңызды тұстарын көрсетеме деп мән береміз. Себебі қаңтарға дейінгі және кейінгі кезең элита үшін таңдау жасайтын сәт. Бірақ бізге көрінетіндей үлкен өзгеріс байқалмады. Әрине, Мәсімов түрмеге қамалған, шеттетілген, элитадан қуылған адамдар бар екенінің анық мысалы. Дегенмен бұрын билікте болғандардың біразы ортадан төменгі деңгейдегі лауазымда болды. Солардың кейбірі қайтып келді. Қазір айқындала бастады. Кейінгі тағайындаулардың ішінде сол топтың да адамдары бар. Тоқаев өз командасын, элитасын құра алды ма деген сұрағыңызға ол ешқашан болған жоқ дер едім. Тоқаев сол жүйенің бір бөлшегі болды және президент қызметін алу бойынша келіссөз жасады. 2019 жылдың наурызы билікте қалуды қалайтын адамдардың арасындағы талқының түйіні болды. Бұл тұрғыда президент қызметі Қазақстандағы авторитар режимді ұстап тұруға бағытталған ұжымдық шешімнің бір бөлігі десе болады. Ол әлі жеке адамның қызметі емес, Тоқаев шешім қабылдайтын жалғыз адам емес. Яғни мұның ұжымдық аспектілері бар. Сол ұжымдық элементтердің кейбір бөліктері Қазақстанда 25 жыл бойы тұрған билік тұғырынан орын тауып, оны қырып жонуы керек. Назарбаевты қолдаған элитаны Тоқаев айналасына топтастыру үшін қайта өңдеуден өткізіп жатыр десе таңғалмас едім. Қазақстан режимі ұжымдық, бірақ авторитар болып қала беретін шығар. We probably to see this Kazakhstan regime as being more collective but authoritarian nonetheless. Some of new ministers or akims have no experience in. Кейбір жаңа министрлер мен әкімдердің сол салада тәжірибесі жоқ. Енді бірі бұрын тиімді жұмыс істей алмаған үшін орнынан кеткен ескі мамандар. Кей сарапшылар бұдан тәжірибелі кадр тапшылығын көреді. Саяси дағдарыс элементі деп бағалайтындар да бар. Сіз не ойлайсыз? What do you think about this? There is a human capital problem all around Central Asia. Адам капиталы мәселесі Орталық Азияға тән. Билікте түрлі тапсырмаларды орындауға қажет тәжірибе үнемі бола бермейді. Маған бұл проблеманың бір шеті ғана болып көрінеді. Шындығында көп тағайындау авторитарлық, непотистік және патронаждық мақсатта жасалады. Аймақ басшысын не министрді жақсы жұмыс істейтіні не тәжірибесіне қарап емес, оған айтылғанда президенттің айтқаны істейтіні үшін ғана тағайындайды. Саясат жүргізу тұрғысынан бұл проблема. Мұны Назарбаев тұсында көп мәрте көргенбіз. Сол кезде түрлі экономикалық дағдарыстар апаттар болды. Мәселен, бірнеше жыл бұрын Астанада үлкен өрт болғанда, министрдің қызметіне президент араласып, мәселені өзім шешемін деген. Бұл жағдайда министр керек емес кезде лақтырып тастайтын элемент іспетті. Актерлар үнемі басты рөлдегі президентті үнемі қолдайды, сондықтан Қазақстанның жүйесіндегі кадр тапшылығына таңғалмаймын. Іс жүзінде бұл қаңтарға алып келген жағдайдың тағы бір элементі. Элитаны басқару әдісі одан кейін де сол қалпы жалғасып келеді. Өкінішке қарай мұның зардабын халық тартады. Қабілеті, түйгені мен тәжірибесі жоқ. Саясаттың тиімділігінен гөрі президентке деген адалдықты ойлайтын адамдар кімді басқарады? Біз Қазақстанда үміт етіп күткен өзгерістерді көрмедік. Билік транзитінен кейінгі президенттік кезеңнен байқалатын энергияны көрмей отырмыз. Президент Тоқаевтан бұл қаңтарға дейін де байқалмаған. 2019 жылы сайлау қарсаңындағы наразылықтар кезінде де солай болған. Мұнда биліктегі легитимдік, саясатты жүргізу проблемалары бар. Оған қазір элита мәселесі қосылды. Мұны әзірге дағдарыс деп атауға келмес. Проблема төменнен де басталуы мүмкін. Мен мұны әзірге дағдарыс деп атамас едім. Бірақ Қазақстандағы саясат пен қоғамда жалпы алғанда оңалу байқалмады. So, to me, it's not crisis yet.
But we don't see Kazakhstani politics and society actually going through a positive moment in general. The war in Ukraine and the aggressive Украинадағы соғыс пен Ресейдің агрессиялы сыртқы саясаты Орталық Азияның, оның ішінде Қазақстан халқының сана сезіміне әсер етіп жатыр. Бұл өңірдегі жалпы жағдайды өзгерте ме? Отаршылдыққа және Ресейге қарсы көңіл күй қалай құбылмақ? Ресей басында тұрған еуразияшылдық идеясына қалай әсер етуі мүмкін? Idea. Well, there are many ways in which you could answer this question. I think that Бұл сұраққа түрліше жауап беруге болады. Бір жағынан Украинаға басып кіру Ресейдің беделін өте қатты түсірді. Қазір ол империялық билік жүргізетін агрессорға айналып шыға келді. Ресей Орталық Азияға отаршылдық идеясымен жақындауға тырысты. Бірақ ол Қазақстанның өте маңызды серіктестерінің бірі. Отаршылдық дискурсына қатысты көзқарастардың барлығы қазір Қазақстандағы интеллигенцияның ішіндегі тақырып болып тұр. Ресейдің империялық және постимпериялық саясатындағы Қазақстанның орны қандай? Қазақ тілінің мемлекет ішінде және Еуразия ауқымындағы аясы қандай деген сұрақ бойынша пікірталастар болып жатады. Бұның бәрі толғақты мәселелер. Бірақ Қазақстанның саясаты қандай болу керегін режимнің өзі анықтайды. Ненің маңызды екенін солар шешеді. Қазақстанда Тоқаев пен оны қолдаушы элитаның Ресейден шын мәнде алшақтауды көздейтін әрекетін байқамадық. Қазақстанның соғысқа қатысты ұстанымы тым бұлыңғыр болды. Билік Ресейді жақтамады, бірақ Украинаны да өте белсенді қолдамады. Қазақстандықы соғысқа дейінгі Украинадағыдай, біз батысқа жақындаймыз, Ресейден алшақтаймыз деген геосаяси ұстаным емес. Орталық Азия елдерінен бастап Қытай, Иран, Ресей сияқты қиын көршілері бар. Меніңше Қазақстанның Ресеймен қарым-қатынаста дұрыс қашықтық сақтау саясаты қызық. Режимге жұмыс істейтін, экономиканы әлсіретпейтін, ұлтшыл көзқарастағы қазақ элитасының ішінде кекілдің тудырмайтын тепе-теңдікті табуға талпынды. Сондықтан биліктің жүзеге асыруға тырысып жатқан өте қиын теңдік ұстанымы көп векторлы болмауы да мүмкін. Бірақ табиғи түрде болмаса да Еуразиядағы геосаясат поляризацияланып жатқанда тепе-теңдік қатынасын сақтау сөзсіз проблема. Сол себепті бұл тұрғыда ахуал мәз емес. So it's not an easy predicament in that sense. Доктор Анчески, thanks. Анчески мырза, жауаптарыңызға көп рахмет. Pleasure.